Сәлем, сіздермен бірге мен, Майнкрафт. Достар, мен бүгін сіздерге қалай незерит жасау керектігін көрсететін боламыз. Міне, достар, бұл үшін бізге бірінші мына жерден древние обломки керек және де печка, золото и уголь, конечно. Печка, уголь, деревянный обломок, верстак қоя берейік. Верстак қайда? Так, мына тұр екен ғой мына верстак, незеритный скрап. Достар, қазір егер мен сіздерге күтіп отқанша, міне, незеритный скрапты дәл осылай қойып, сол үшін қазір мына выживанияға қояйын, мына выживанияға қояйын. Так, выживанияға қояйын. Даусым жай болып жатса, ренжімеңіздер, мен кішкене тамағым ауырады. Міне, выживанияға қойылды. Міне, осылайынан істейсіздер. Осылай, осы арқылы сіздер незерит жасайсыздар. Сау болыңыздар! Сіздермен бірге болған Майнкрафт арнасы. Келесі кездескенше, достар! Сосын осы видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер және де қоңыраушаны басыңыздар, сонда менің әр видеомда